Қайырлы күн, тікелей эфирде ақпарат уақыты. Студияда мен Гүлназ Әлімгерей. Бүгін оқу жылының аяқталуына орай еліміздің барлық мектептерінде соңғы қоңырау салтанат өтті. Биыл республикада барлығы 147 мың оқушы мектеп бітірген, ал Алматыдағы орта мектептерден 9130 оқушы түлеп ұшты. Бітірушілер саны өткен жылға қарағанда 2000-ға көбейген. Мәселен, қалалық нөмірі 13-ші мектеп гимназиясында 774 бала білім алады. Оларға 74 ұстаз сабақ берді. Шарапатты шарада қалалық және республикалық олимпиадалардың жүлдегерлері алғыс хатпен марапатталды. Ал биылғы оқу жылында білім ошағынан 30 оқушы түлеп ұшты. Оның үшеуі алтын белгіге үміткер. Енді алда оларды үлкен өмір күтіп тұр. Арманы асқақ түлектер болашақта жоғары білім алып, елімізді дамытуға үлес қосуды мақсат еткен. Кеше ғана мектеп табалдырғын аттап, мектепке келген едік, мүне бүгінде үлкен ұл-қыздар болып, Алтыния мектебімізбен қоштасып отырмыз. Осы күнге жеткізген атанамызға, білім берген аяулы ұстаздарымызға, және де осы Сухия мектебімізге алғысым шексіз. Арманым осы барлығын жақсы өткізіп, өзінің тәуелсіз мемлекетіме жақсы бір мамандық иесі болып, елімді көркейту. Сондай-ақ жаңа ғасыр нөмірі 175-ші гимназиясында да соңғы қоңырау соғылды. Оқушылар мен ата-аналар тағы да бір оқу жылын қуанышпен аяқтады. Гимназия 7-8 жылдың көлемінде қала бойынша үздіктердің қатарынан көрініп келеді. Бұл оқушылардың қалалық және республикалық жарыстардан алған жүлдегерлерімен белгіленген. Салтанатты шарада мектеп бітірушілер әсем ән шырқап, ұстаздарына қимас сезімдерін жеткізді. Біздің балаларымыздың жан-жақта өте жоғары биіктікте көрініп жүр. Түскен жоғарғы оқу орындарына грант иегерлер өте көп шығады жыл сайын. Және олар өздерінің сол алған білімдерін ақтап, мектепті бітірген алған білімдерін ақтап, университеттерді грантпен бітіргеннен кейін еліміздің Қазақстанның әр жерінде жемісті еңбек етіп жүр. Бүгінгі күн Қызылорда облысы Қармақшы ауданының түлектері үшін ерекше есте қалмақ. Себебі ұзақ жылдар бойы ескі ғимаратта білім алған оқушылар үшін соңғы қоңырау жаңа мектепте соғылды. Өңірден Ағырке Берікбек қызы қазір бізбен байланысқа шығады. Ағырке, біз сізді тыңдап тұрмыз. Рахмет Астана, бүгін Қызылорда облысы Қармақша ауданында жаңа мектеп пайдалануға берілді. Үлкен өмірге қанат қаққалы тұрған түлектерге арналған соңғы қоңырау міне осы мектепте соғылды. 300 орынға лайықталған білім ошағы заманауи үлгіде салынған, барлық жағдай жасалған. Сыныптар кең әрі жарық, бүгінге дейін ескі мектепте оқуға мәжбүр болған шәкірттердің қуанышында шек жоқ. Оқу жылының аяғында пайдалануға берілсе де мектеп ала жаздай балалардан босамайды. Яғни олар үшін күндізгі лагерь мен түрлі үйірмелер жұмыс істейді. Міне қоңырау да соғылды, бұл сәт ешкімді де бейжай қалдырмайды. Биыл облыс бойынша 7113 түлек мектеп бітірсе, 5000-ға жуық оқушы ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысады, ал 343 бала алтын белгіге үміткер. Біздің бар дерек осы. Мен ендігі сөзді қызылжарлық әріптесім Саматқа берем. Рахмет Ағырке, солтүстік Қазақстан облысында да соңғы қоңырау мерекесіне тыңғылықты дайындалды. Қазір бізде жаңбыр жауып тұрғанына қарамастан түлектердің және оқушылардың көңіл күйлері көтеріңкі. Жалпы бүгін облыс бойынша 323 мектепте 4000-ға жуық түлек үшін соңғы қоңырау соғылды. 11-ші сыныпты аяқтаған оқушылар болашақпен қоштасып, болашаққа қадам басты. Бүгін біз Қызылжар ауданы Бескөл ауылындағы нөмір 2-ші мектептегі соңғы қоңырауға куә болудамыз. Мектеп түлектері үшін соңғы қоңырау соғылып, ал ізінен ерген іні қарындастары оларды салтанатты түрде шығарып салуда. Менің алдында қазір мектеп бітіруші түлек Нұрым Сартаев. Көңіл күйің қалай, Нұрым? Көңіл күйім өте жақсы. Ал болашақтағы жоспарыңмен бөлісіп өтсең алдағы уақыттағы? Болашақта мен Манаш Қозыбаев университетіне барып, журналист болғым келеді. Мен журналист болып, өзімнің елімді мақтан етіп жоғарыға шығарамын. Жақсы, рахмет, онда алдағы уақытта саған сәттілік тілейміз. Жалпы жоғарыда атап өткенімдей, бүгінгі күні солтүстік Қазақстан облысында 4000-ға жуық түлек мектепті аяқтаса, оның 131-і алтын белгіге үміткер. Айта кету керек, биыл ең көп түлек Петропавл қазақ мектеп гимназиясында. Бұл жерде 76 түлек мектепті тәмамдаса, керісінше Тайынша ауданы Тихоокеан орта мектебінде небәрі бір оқушы ғана мектеп бітіру айтысатын қолға алды.
Мендегі бар ақпар осы. Астана. Рахмет, әртестер, біз жалғастырамыз. Туған жерге тарту, Талас ауданы Ақкөл ауылының азаматтары бірлігінің бекемдігін көрсетті. Осындағы орта мектепті әр жылдары аяқтаған азаматтар өз қаражаты есебінен туған ауылдарына үш бірдей нысан салып берді. Ауыл тұрғындарының көз қуанышына айналған алғашқы нысан бақыт құсы аталатын мына монумент. Бейіктігі 8 метрлік монумент 8 миллион теңгеге тұрғызылған. Көгінде қыраны қалықтаған жер шарында қазақ елі картасы мен Ақкөл ауылының орны көрсетілген. Бұл осы ауылдан шыққан кәсіпкер азаматтардың тартуы. Істеген ісіміз болашақ ұрпағымызға, жастарымызға кішкене үлгі болады. Елімізді, жерімізді сүйуге үлкен тәрбие болады деп есептеймін. Ақкөл мектебін бітіргендеріне 20-30 жыл болған түлектердің де туған жерге тартуы тамаша. Алғашқылары 15 миллион теңгеге күрес кешенін салып берсе, соңғылары түрлі іс-шаралар өткізуге арналған жазғы алаңшаны ел игілігіне тапсырды. Біз мектеп бітіргенімізге 20 жыл болды. 1998 жылы түлекпіз. Ақкөл орта мектебінің ауылдың жастарының, ауыл халқының рухын көтеру үшін бәріміз ақылдаса осы Ақкөл спорт кешенін шештік. Тұғыр орнатып, мынандай спорт кешендерін соғып, ауылға деген адамдығын, адалдығын көрсетіп отыр. Бұл қиыннан құрастырып, мынандай істеген жастарымызға мыңда бір рахмет деп айтамыз. Осы жерде туып өсіп, бүгінде сан салада еңбек етіп жүрген ауыл азаматтарының бұл ісі көпке үлгі. Су жаңа ғимаратта спорттық жарыстардан аудандық біріншілік дәл бүгін басталып та кетті. Гүлнұр Қайратқызы, Руслан Сандыбай, Қазақстан ұлттық арнасы, Жамбыл облысынан. Қазақстанның бәсекелі экономикасын одан әрі арттыру үшін еңбек өнімділігін ұлғайтуға бағытталған жаңа мемлекеттік қолдау шараларын қарастыру керек. Бұл туралы аталған мәселені алға жылжыту мақсатында өткен 7-ші халықаралық ғылыми практикалық конференцияда айтылды. Конференция барысында кәсіпкерлік субъектілеріне кәсіпорындардың еңбек өнімділігін арттыруға негізделген мемлекеттік қолдаумен толығырақ танысуға, қолданыстағы шаралардың тиімділігі жөніндегі мәселелерді тыңдауға және жаңа жобаларын ұсынуға мүмкіндік жасалды. Сондай-ақ жаһандық жиында халықаралық тәжірибе талқыланып, озық үлгілері назарға алынатын болды. Басқосудың мақсаты мемлекеттік сектор мен бизнес қауымдастық арасында диалог алаңын құру. Өткен жылы конференцияда біз көрсетілетін шаралардың талаптарына енгізілетін өзгертулер туралы айтқанбыз. Біздің бұл қадамымыз өте дұрыс болды. Өткені өзгертулер күшіне енгеннен кейін 6 ай ішінде түскен сұранымдардың саны 10 есе артты. Ал осы жылы біз шығындарды өтеуге жіберілетін электрондық сұранымдарды автоматтандыру туралы айтқымыз келіп отыр. Бұл жұмысты оңайлатып, оған кететін уақытты қысқартады. Келесі жылғы конференцияда бұл қадамымыздың тиімділігі туралы айтамыз деп үміттенемін. Тәуелсіз мемлекеттер достастығына мүшелердің аймағында заңсыз тауар мен ақша тасымалдау әрекеттері азаймай тұр. Сондықтан аталған мемлекеттердің кеден қызметкерлері Алматыда жиналды. Олар ортақ қауіппен бірігіп күресудің тетіктерін талқылады. Экономикалық қылмыстар мен кеден саласындағы құқық бұзушылыққа қарсы іс-қимыл түрлерін жетілдіру мәселелерін пысықтады. Халықаралық жиынға келген жауапты мамандар тәуелсіз мемлекеттер достастығы аймағында заңсыз тауар тасымалына қарсы жүргізілген кедендік операциялардың нәтижелерін жеткізді. Мәселен, 2017 жылы 3500 қылмыстық іс қозғалған, оның ішінде 8 тоннадан астам есірткі өнімдерін тасымалдау әрекеттері тіркелген. Әзірбайжан аймағында 90 келі героин, Беларусияда 307, Ресейде 250 келі гашишті тәркілеу сияқты ірі операциялар өткен. Осындай көп көлемдегі көлеңкелі бизнеске жол бермеу үшін кеден қызметін жетілдіру қажет дейді сарапшылар. Повестке дня у нас 12. Бізде күн тәртібінде 12 мәселе бар. Соның ішіндегі ең маңыздысы кеден қызметінің тиімділігін көтеру. Кедендік бақылаудың жылдамдығын арттырып, заңсыздықты анықтаудағы дәлдігін дамыту қажет. Сондай-ақ кеден бекеттеріндегі жемқорлыққа тосқауыл қою керек. Осы мақсатта қазір 6 жұмыс тобы құрылып, іске кірісті. Экономикалық қылмыстарға қарсы күрес қимылдары Қазақстан аймағында да нәтижелі жүріп жатыр. Әсіресе біздің елде заңсыз ақша тасымалының тоқтайтын түрі жоқ. Мысалы, өткен аптада Дубай-Алматы әуе рейсіндегі жолаушылардың қол жүгін бақылау кезінде Канада азаматы ұсталған. Ол жалпы құны 28 миллион 500 мың теңгені ешқандай кедендік рәсімдеусіз шекарадан алып өтпек болған, бірақ кеденшілердің жедел әрекетінің нәтижесінде ұсталды. Алматы қаласы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің қызметкерлері ағымдағы жылдың басынан бастап 21 факті тәркілеген болатын. Оның ішінде 310 мыңнан жоғары ақш доллары, 119 мың евро және 34 мың
Қытай юаня. Және де 273 мың тенге тәркілеп отыр бүгінгі күнде. Кеден қызметкерлері жолаушылардың ақшасы 10 мың ақш долларынан асса, оған декларация толтырып, есеп берілу керектігін ескертті. Ал мамандар шекарадағы заңсыз тауар мен ақша тасымалының алдын алу үшін біргелкі қадам құжатын қабылдады. Соның негізінде әр мемлекет кеден кеңістігінде контрабандаға қарсы күрес бойынша кеден қызметінің әрекетін бір-бірін үйлестірмек. Амангел Сейтхан, Ержан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы. Әзірге осы, сағат 5-те жаңалық күтіңіздер.